павлодар облысында аудандық жер қатынастары бөлімінің басшысы сотталды енді ол 3 жыл түрмеде отырады оның сыртында мемлекетке келтірілген 80 миллион теңгеге жуық шығынды өтеуі тиіс өте мемлекеттік қызметкер ертіс ауданындағы ауылдық округке тиесілі 3000 гектар жердің құжатын өзгертіп ірі шаруашылық иесіне берген ал бұрын бұл учаскелерге малын баққан ауыл тұрғындары жайылымсыз қалған осындай әрекеттердің нәтижесінде мемлекетке жерді жалға алу сомасы 80 миллион теңгеге төмендету түрінде залал келтірілді прокурорлық қадағалау актісі бойынша жерлер мемлекетке қайтарылды және қазір жергілікті халықтың ортақ пайдалануына берілді